Бұдан былай Алматыға сырттан көлік кіргізілмеуі мүмкін. Бұл мәселені шахар әкімдігі қолға алып, арнайы автотұрақ салмақ. Қазір құрылысының жобалау жұмыстары жүріп жатыр. Ол толық жүзеге асса, мегаполисте тіркелмеген темір тұлпарлар үшін тұрақ ақылы болады деп жоспарланған. Автотұрақ салынса, қала қара түтіннен арылып кептеліс азая ма? Тұрғындар не дейді? Тілшіміз Айдана Қуанхан біліп қайтты. 2027 жылдан бастап Алматыға сырттан келетін көліктер кіргізілмейді. Келер жылы 7 қабатты, сыйымдылығы 3000 көлікке арналған тұрақтың құрылысы басталады. Ол үшін арнайы орындар барлық базары Құлжаташ жол аумағы мен Бакат төңірегінде болады, дейді жауаптылар. Ақылы тұрақ көшедегі көлік кептелісін азайтуы мүмкін. Алайда қала шетінен күнде қатынайтындар үшін тиімсіз, дейді тұрғындар. Менің ойым, енді біз мысалы Талдықорғаннан өзіміздің машинамызбен келгеннен кейін, біз өзіміз Алматыға өзіміздің машинамызбен кіріп, енді ол бәрібір сол сырт жақтан келгеннен кейін, ол сол ертең заң шығады ғой, сол жаққа машинаңды қойып кет деген. Еще сен Алматыға кіру үшін тағы ақы төлейсің. Оны сен біреу бесплатно тасымайды ғой. Қалтаны қағады, әрине қағады ол. Адамдардың жұмыстары іште болса, ол бірге кіру керек қой машинамен, қаланың ішінде олар басқа қалай кіреді? Бәрібір такси шақырады деген сияқты, ол бәрібір пробка болады. Егер Алматының пробкасы азайса, оған біз қарсы емеспіз. Мен мысалы үкіметтің машинасымен жүрмін, маған пробкадан жұмысқа жетіп, жұмысқа барып қайтқанша уже көп уақыт өтеді ол. Қаланың кептелісі реттеледі, бір жағынан сыртына қойған дұрысырақ, кішкене пробка азаяды мысалы қаланың ішінде. Мысалы кеш жақын кіреміз, қадаламыз пробкаға, ылғи пробкадан қашып қаланы білсек те, әйтеуір сөйтіп жүрген адамбыз ғой негізінде. Көлік кептелісінің алдын алу қала шетіне автотұрақ орналастырумен шектелмейді. Дамыған мемлекеттерде кептеліс жоқтың қасы. Өйткені жолаушыларға арналған қоғамдық көліктің түрі көп, және олардың қозғалыс сызбасы мен арақашықтығы ретке келтірілген, дейді сарапшылар. Керісінше оларға тыйым салудың орнына оларға бір жағдай жасап беруіміз керек. Қала сыртына қарай шығатын автокөліктер қазір екі бағытта 2-3 қоғамдық көлік болса, олардың санын арттыру керек. Сонымен қатар метроны адам көп шоғырланатын жерлерге қаланың сыртына қарай тез арада сұзатын болса, қазіргі таңда метроның өзі автобустардың өзінің арасының интервалы 15-20 минутқа, жарты сағатқа созылып келіп жатыр. Бұл да әрине тиімсіз. Қала әкімдігі қазір шаһарда 30-дан астам көлік жолайрығы болса да кептеліс азаяр емес, дейді. Өйткені Алматыда тіркелген 550 мың көлікті қоспағанда сырттан күніне 300 мыңнан аса темір тұлпар кіріп шығады. Ал жобаның жүзеге асуы уақыттың еншісінде. Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, Ұлттық арна, Алматы.